Ассалаумағалейкум баршаларыңызға, қайырлы таң! Біз қайда шықтық деп сұрасаңыздар деп Сұрай- Не, сұрамайсыздар ғой, қайда шықтың. Біз Қырғызстанға шықтық қазір. Сізден сұрамайтын шығар, жаным, Таңғы бірақ менен 6-да. сұрайды. Таңғы 6-да машинамыз жүреді, уже қазір жиналып жатыр. Бізге Ол Тур компаниясы тойға дейінгі саяхат ұйымдастырып жатыр. Менің келіншегім, ей, келіншек деп қоясың. Короче, а? Біз, короче, қайда шықтық? Кыргызстан, детка, встречай деген нәрсе бар ғой. Түх. Ол бірақ сондай бізде мынандай. Жаңа уже танысып бастап кетті. Бізде қазір гид Маржан ханым, мынау танымаймын. В общем, қазір уже жарты жолдамыз, шамалы уақыттан кейін уже Қырғызстанда боламыз. Сол қызық басталып жатқан жайы бар да, е. Ал, достар, біз уже жолға шығайын деп жатырмыз, иә, жан? Қайда? Біз, короче, Қырғызстандамыз бүгін. Енді, енді. Иә, Ол Тур компаниясы бізге жаңағыдай тойға дейінгі бір саяхат ұйымдастырып беріп жатыр. Соған енді Тез сөйлеңізші, не болды? Соған қыдырып қайтамыз бүгін. Сол, в общем, мынау осы кісінің образы осындай, менікі осындай.